Зейін, елімізде бірінші маусымнан бастап темір жол қатынасы қайтадан жандана түспек, бірақ енді жол жүру бұрынғыдай болмайтын сияқты меніңше. Дұрыс айтасыз, енді жол жүргенде сақтық шараларын мүлтіксіз орындауымызға тура келеді. Әзірге 37 пойыз әртүрлі бағытта жолға шығады. 13 маусымда темір жол байланысын іске қосудың екінші кезеңі басталғанда тағы бірнеше бағыт ашылмақ. Ал жолаушыларға қойылатын басты талап маска тағып, қолғап, антисептикалық құралдарды өзімен бірге алып жүру. Өзге де ережелер туралы әріптесім Индира Жылқайдарова айтып береді. Індет көп саланың жұмысын тежеді. Темір жол байланысы толық 2 ай тоқтап тұрды. Енді карантин жағдайында жұмысты жалғау үшін қатаң талаптар орындалуы тиіс. Вокзал аумағына тек билеті бар, маска таққан жолаушы ғана тексеріспен кіргізіледі. Жолаушы жолына шықпас бұрын алдын ала өзінің үйінде отырып температурасын тексеру керек. Вокзалдың алдында әрине өзінің қызметкерлері бар, термометриямен тексереді. Егер де кім жолаушы өзін әлсіз сезініп жатса, жайсыз, онда әрине проводникке хабарлау керек, а проводник өз тұрғысында сол жолаушыны өзге купеге отырғызып, содан кейін машинистке хабарын береді. Жолаушыларды қабылдамас бұрын әр вагонның сыртқы аумағы дезинфекцияланады. Сапарға шыққандар арнайы тәртіпке бағынуы тиіс. Анкета. Аты жөні, туған күні, азаматтығы, жұмыс орны қайда баратыр. Осы анкетаны әр жолаушы кірген азамат толтыру тиіс. Ал вагон ішінде ережені бірнеше қайтара бұзғандар табылса, жолсерік тәртіп сақшысына жүгіне алады. Вагондарды 10 минуттан желдету арқылы тәулігіне 3 рет тазарту міндет. Мына іште отырған кезде 1 метрден арақашықтық ұстап отыру керек. Дезинфекцияны туалетіне, күніне, суткісіне, тәулігіне 4 мезгіл істеп тұрамыз. Салон ішінде 2 рет тәулігіне. Үлкен станцияларда 20 минут, жарты сағат тұратын станцияларда кісілер сыртқа шығып, алардың тамақтарын алады. 3-4-5 минут тұратын станцияларда шығуға рұқсат бермейміз. Қосымша талап, әр жолаушы маскадан бөлек қолғап антисептикалық құралын өзімен бірге ала жүргені дұрыс. Пойыз ішінде бұрынғыдай азық-түлік саудасы жүрмейді. Әзірге мейрамханаларда жұмыс істемейді. Сондықтан салмақты себепсіз вагоннан вагонға бейсауат өтуге шектеу салынған. Ал плацкарт орындарда да, купелерде де жолаушыларды отырғызу тәртібі өзгермейді, яғни билеттер бұрынғыдай сатылады. Жолаушыларды шығарып салушылар пойыз түгілі вокзал аумағына да кіргізілмейді. Ал сүйемелдеусіз жүре алмайтын жандарға көмектесетін арнайы мамандар жұмыс істейді. Қызмет тегін. Зейнеткерлер мен мүгедектерге арнайы біз адамдарды қосып қоямыз қастарына, олар жаңағы пойыздың вагондарына шейін өздері шығарып салады. Вагондарда пайдаланылған қорғаныш құралдарын арнайы жинайтын қоқыс жәшіктері орналастырылған. Көріп тұрғандарыңыздай, вокзалдағы күту залында ереже сақталған. Яғни 1 метр арақашықтық болу үшін орындықтарға мынадай арнайы белгілер орнатылған. Ал еденге ескерту жолағы да жапсырылыпты. Жалпы темір жол билеттері 15 мамырдан сатылымда. Бүгінге дейін жолаушылар 270 мыңдай билет алса, оның 140 мыңы онлайн саудаланған. Көрші елдерге келсек, Қырғызстан ішкі темір жол рейсін қашан іске қосатыны белгісіз. Кейбір бағыттарын ғана тоқтатқан Ресей 15 маусымнан халықаралық рейстерін ашады. Ал Өзбекстан 18 мамырдан ел арасында пойызбен қатынай бастады. Индира Жылқайдарова, Нұрлан Малгелді, қорытынды жаңалықтар.